Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Бұл қарапайым математика және сіздермен бірге Мейірбек Жоламан. Бүгін біз номері 157 сабағымызды бастаймыз. Бұрыштарды өлшеу және салу. Берілген градустық өлшем бойынша бұрыш, тікбұрышты үшбұрыш, перпендикуляр түзулерді сызасын. Бірінші есеп. Өрнектің мәнін есепте. Кир Булычев алдағы 100 жыл деген кітабында болашақты бағдарлай алған. Барлық өрнектердің мәндерінің қосындысын тап. Сонда кітаптың кейіпкері Коля Наумов болашақтың қай жылына тап болғанын білетін боласың. Болашақтың тұрғындары қағаз кітаптарды оқымайды, мәтіндерді шағын құрылғыларға жүктеп алады. Мысалы, электрондық кітаптар және планшеттер. Қазіргі уақытта олар бізде бар. Бізде қараңыздар, осы 4 көбейтілген 12 дейді. Осы өрнектің мәнін табуымыз керек. Мына жерде 4 2 8 болады. Одан кейін 3 2 6, 1 4 4, 3 1 3. Қосқан кезде 8, 6-ға 4 қосқанда 10, 0 жазамыз 1 ойда. 3-ке ойдағы 1 қосқан 4 болады. 408 шығады. Келесі. Болашақтың тұрғындары бір батырманы басу арқылы аялдамаларда балмұздақ сатып ала алады. Сусындар мен балмұздақ сататын автоматтар. Мінекей, сондай бізде бар қазіргі уақытта. 1568-ді 16-ға бөлеміз. Бізде 156-ны аламыз, 156-ны 16-ға бөлгенде 9-дан береміз. 9-ды 16-ға бөлгенде 144 шығады. Азайтқан кезде 12, 8 жазып қоямыз. 28-ді 16-ға бөлгенде 8-ден береміз. 8-ді 16-ға бөлгенде 28, азайтқанда 0, жауабы 98. Келесі. Болашаққа тап болған Коля Наумов аяқтарында серіппелері бар жеткіншектерді көрді. Қазіргі кезде джампермен қалаған адам секіре алады. Бізде мына жерде 788 көбейтілген 2 дейді. Көбейтеміз 8 2 16, 6-сын жазамыз 1 ойда. 8 2 16, ойдағы 1 қосқанда 17, 7-сін жазамыз 1 ойда. 7 2 14, ойдағы 1 қосқанда 15, 1576 шығады. Енді осы сандарды қосуымыз керек. Сол кезде біздер Коля Наумовтың қай жылына тап болғанын білетін боламыз. Қараңыздар, 1576-ға 408-ді қосамыз. 6-ға 8 қосқанда 14, 4-ін жазамыз 1 ойда. 1-ге 7 қосқанда 8, 5-ге 4 қосқанда 9, 1 жазып қоямыз, 1984 шығады. Біз енді оған 98-ді қосамыз. 4-ге 8 қосқанда 12, 2-сін жазамыз 1 ойда. 1-ге 8 қосқанда 9, 9-ға 9 қосқанда 18, 8-ін жазамыз 1 ойда. 1-ге 9 қосқанда 10, 0-ін жазамыз 1 ойда. 1-ге 1 қосқанда 2, 2082 шығады. Кітаптың кейіпкері Коля Наумов болашақтың 2082 жылына тап болған. Екінші есеп. Бұрыштарды өлше, бұрыш түрлерін ата. Мысалы, бізде ABC бұрышы берілген, ол бізде 140 градусқа тең, ол бізде доғал бұрыш. Келесі HGI бұрышы, ол бізде 25 градус, ол бізде сүйір бұрыш. Келесі MON бұрышы, ол бізде 90 градус, ол бізде тік бұрыш болып табылады. Үшінші есеп. Бұрыштардың өлшемін жаз. Берілген бұрыштардан 25 градусқа үлкен бұрыштарсыз. Мысалы, бізде ASB бұрышы берілген, ол бізде 40 градусқа тең. Келесі бізде енді одан 25 градусқа үлкен болатын бұрышты табамыз. Оған 25-ті қосамыз, 40-қа 25 қосқанда 65 шығады. KMN бұрышы 65 градусқа тең. Келесі DEF бұрышы 115 градусқа тең жазып қоямыз. Және біз оған 25 градусты қосамыз, сонда бізде 140 градус шығады. Ол бізде RST бұрышы. Төртінші есеп. Тік бұрышқа іргелес жатқан қабырғаларының ұзындықтары 4 см және 8 см болатын тік бұрышты үшбұрышсыз. Міне қараңыздар, тік бұрышты үшбұрыш сыздық. Міне бұрышы тік бұрышқа тең. Оның бір қабырғасы 4 см, екінші қабырғасы 8 см-ге тең. Ол бізде ABC тік бұрышты үшбұрышы. Бесінші есеп. Әр үшбұрыштың бұрыштарын өлше. Әр үшбұрыштың бұрыштарының қосындысын тап, қорытынды жаса. Мысалы, бізде ABC үшбұрышы берілген. А бұрышы 60 градусқа тең, Б бұрышы 60 градус және С бұрышы 60 градус. Барлық бұрыштарын қосқан кезде 180 градус шығып тұр. Келесі D, E, F бұрышы. Ол бізде деген D бұрышы 90 градус, F бұрышы 65 градус, E бұрышы 25 градус. Барлығын қосқан кезде 180 градус шығып тұр. Одан кейін I, G, H бұрышы. Бұл жерде I бұрышы 35 градус, G бұрышы 25 градус, H бұрышы 20 градус. Барлығын қосқанда 180 градус шығады. Қорытынды үшбұрыштың ішкі бұрыштарының қосындысы 180 градусқа тең. Есінде сақта. Енді сен кез келген үшбұрыштың бұрыштарының қосындысы 180 градусқа тең болатынын білесің. Алтыншы есеп. Транспортирдің көмегінсіз бұрыштардың өлшемін анықта. Мысалы, бізде ABC үшбұрышы берілген. Бұл жерде А бұрышы 50 градус, Б бұрышы 70 градус және С бұрышы D-ға тең. Д әрпін белгілейміз және барлығын қосқан кезде 180 градус шығып тұр. Енді біздер 50-ге 70-ті қосамыз, 120 болады. Келесі D-ны табу үшін 180-нен 120-ны азайтамыз, ол бізде 60-қа тең болады. D бұрышы 60 градусқа тең. Келесі екіншісі D, E, F үшбұрышы берілген. Бізде D бұрышы 55 градус, F бұрышы 50 градус және E бұрышы Б деп, Б деген әрпін белгілеп қоямыз. Барлығын қосқанда 180 градус шығады. 55-ке 50 қосқанда 105 градус болады. Б-ны табу үшін 180-нен 105 азайтамыз, ол бізде 75 градус шығады. Б бұрышы 75 градусқа тең. Келесі үшіншісі бізде G, H, N үш бұрышы берілген. Бұл жерде H бұрышы 80 градусқа тең, N бұрышы 40 градусқа тең және G бұрышын А деп аламыз. Барлығын қосқан кезде 180 градус шығады. 80-ге 40 қосқанда 120 болады. Одан кейін А-ны табу үшін 180-нен 120-ны азайтамыз, ол бізде 60-қа тең болады. Олай болса, А бұрышы 60 градусқа тең екен. Жетінші есеп, тапсырманы орында. Көлік дөңгелектерінің бұрылу бұрыштарын өлше. Суреттен тағы қандай бұрыштарды өлшеуге болады? Мысалы, қараңыздар, бізде А бұрышы берілген, өлшейміз, ол бізде 65 градусқа тең, Б бұрышы 125 градусқа тең. Одан бөлек, мысалы, С бұрышын көрсетіп қойдық мінекей, ол бізде 115 градусқа тең болады, Д бұрышы 55 градус болады, Е бұрышы 90 градус болады және F бұрышы 150 градусқа тең. Сегізінші есеп, есепте. Мысалы, мына өрнектің мәнін табу керек. Ол үшін біздер 81405-тен 81191-ді азайтамыз, ол бізде 214 болады. Одан кейін екінші амал 7007-ні 428-ге көбейтеміз, 2 998 996 шығады. Және үшінші амал бөлеміз, 2 998 996-ны 214-ке бөлгенде 14 014 шығады. Келесі бізде 444 көбейтілген 209 бөлінген жақшаның ішінде 10 105 азайтылған 9957 дейді. Біздер 10 105-тен 9957-ні азайтамыз, ол бізде 148 шығады. Екінші амал 444-ті 209-ға көбейтеміз, 92 796 шығады. Және үшінші амал бөлеміз, 92 796-ны 148-ге бөлгенде 627 шығады. Келесі бірінші амал бізде 91, 9107-ден 8978 азайтамыз, ол бізде 129 болады. Екінші амал 344-ті 627-ге көбейтеміз, ол бізде 215 688 шығады. Және үшінші амал бізде 215 688-ді 129-ға бөлгенде 1672 шығады. Келесі бірінші амал 30 026-дан 29 796-ны азайтамыз, ол бізде 230 болады. Одан кейін 276-ны 775-ке көбейтеміз, ол бізде 213 900 болады. Және үшінші амал осы 213 900-ді 230-ға бөлеміз, бұл бізде 930-ға тең болады. Келесі бірінші амал 7294-ті 14-ке бөлеміз, 521 болады. 12 960-ты 27-ге бөлеміз, 480 болады. 521-ге 480-ді қосқанда 1001 шығады. 1001-ді 91-ге бөлгенде 11 болады. Келесі 131 364-ті 41-ге бөлеміз, 3204 болады. 19 000-ды 25-ке бөлгенде 760 болады. Осы 3204-тен 760 азайтамыз, 2444 шығады. 2444-ті 52-ге бөлгенде 47 шығады. Тоғызыншы есеп, есептер шығар. А нұсқасы. Екі жұмысшы бірге 90 мың теңге еңбекақы алды. Бірінші жұмысшы 2 апта, ал екіншісі 4 апта жұмыс істеді. Егер күнделікті бірдей еңбекақы алатын болса, онда олардың әрқайсысының еңбекақысы қанша? Қараңыздар, алды 90 мың теңге. Бірінші жұмысшы 2 апта жұмыс істеді, екінші жұмысшы 4 апта жұмыс істеді. Әрқайсысына қанша теңге беріледі? Қараңыздар, біздер барлығы қанша апта бар екенін табайық. 2 аптаға 4 аптаны қосамыз, бізде 6 апта болады. Осы 90 мың теңгені 6 аптаға бөлгенде әр аптада 15 мың теңге табуға болады екен, иә. Одан кейін осы 15 мыңды екіге, төртке жеке жеке көбейтеміз. 15 мыңды екіге көбейткенде 30 мың шығады, 15 мыңды төртке көбейткенде 60 мың шығады. Олай болса, жауабы: бірінші жұмысшы 30 мың теңге, екінші жұмысшы 60 мың теңге алады. Ә нұсқасы. 25 метр сымның массасы 700 грамм. Екі орам сым алынды. Бір орамда 30 метр сым, екіншісінде одан 15 метр артық. Әр орамның массасы қандай? 25 метр сым, ол бізде 700 грамм болады. Бірінші орам 30 метр, екінші орам белгісіз, бірақ 15 метрге артық дейді. Әр орамның массасы қанша грамм? 700-ді 25-ке бөлеміз, 28 болады. Олай болса, 1 метріміз бізде 28 грамм болады екен. Олай болса, бізде бірінші орам бізде 30 метр, 30-ды 28-ге көбейтеміз, 840 шығады. Бірінші орам бізде 840 грамм болады. Одан кейін екінші орам табайық, ол 15 метр артық дейді. 30-ға 15 қосқанда 45 болады. 45-ті 28-ге көбейтеміз, 1260 грамм шығады. Ол бізде екінші орам. Олай болса, жауабы: бірінші орамның массасы 840 грамм, екінші орамның массасы 1260 грамм болады. 10-есеп. Сызба бойынша өрнек құр және ондағы амалдардың орындалу ретін белгіле, өрнектің мәнін тап. Бірінші амал 128-ді 12-ге көбейтеміз, 1536 болады. Одан кейін екінші амал Осы 1536-дан 1200 азайтамыз, ол бізде 336 шығады. Одан кейін үшінші амал 3225-ті 15-ке бөлген кезде 215 болады. 215 62-ге көбейтеміз, 13330 болады. Ары қарай 328-ді 25-ке көбейтеміз, 8200 болады. 8200-ді 5-ке бөлеміз, 1640 болады. Алтыншы амал орындалды. Келесі жетінші және сегізінші амалды орындаймыз. Одан кейін міне 336-ға 13330-ды қосқанда 13666, одан 1640-ты азайтқанда 12026 шығады. Сонда мінекей жауабына біздер қазір жазып қоямыз. Біздер жауабы 12026 шықты. 12026. 11-ші есеп. Есепті шығар. Өлшемдері бірдей үш қораптың массасы әртүрлі. Гіртасы жоқ табақшалы таразының көмегімен оларды массасының өсу ретіне қарай орналастыр. Үш рет өлшеуді қолдануға болады. Бізде үш қорап берілген, олардың үшеуі де әртүрлі. Енді оларды бір-бірімен салыстырып, қайсысы үлкен, қайсысы кіші және қайсысы орташа екенін табуымыз керек. Алдымен бірінші және екінші қораптарды таразының екі жағына қойып өлшейміз. Массасы үлкен болған қорап пен бірінші қараңыздар, бірінші мен екіншісін өлшейміз, сосын қайсысының массасы үлкен екенін тауып аламыз. Сосын массасы үлкен болған қорап пен үшінші қорапты мінекей жазып қойдым, таразыға қойып өлшейміз. Массасы үлкен болған қорап ең ауыр қорап болады. Біз неше рет өлшедік? Біз екі рет өлшедік. Енді қалған екі қорапты өлшеп ауырын табамыз. Бізде жаңа қалған екі қорап бар, оны өлшеген кезде қайсысы ауыр екенін таба аламыз. Осылайша оларды массасының өсу ретіне қарай орналастыра аламыз. Сосын біздер деген біріншісі мен екіншісін салыстырып тұрмыз. Сол кезде деген қараймыз, кім ауыр екенін таба аламыз да. Сосын сол ауырды аламыз да, мына қалып қалған үшіншісімен өлшейміз, екеуін салыстырамыз. Сол кезде бүйтіп өлшеген кезде қайсысы үлкен болады, сол ең үлкен болып табылады, ең үлкені. Сосын жаңағы қалып қойған екеуін өлшеп көреміз, қайсысы үлкен болады, сол бізде ортаншысы болады, кішісі ең азы болады. Сөйтіп реті бойынша, өсу реті бойынша орналастыра аламыз. 12-ші есеп. Бұрыштарды сыз. А нұсқасы АБС бұрышы 130 градусқа тең, СОМ бұрышы 76 градусқа тең және МАК бұрышы 100 градусқа тең. Енді содан кейін ЛОР бұрышы 145 градусқа тең дейді. Енді А нұсқасы берілген бұрыштардан 10 градус кіші бұрыштар сыз дейді. Енді біз осы бұрыштардың әрқайсысын 10 градус азайтамыз. 130-дан 10 азайтқанда 20 градус шығады. АБС бұрышы 20 градусқа тең. СОМ бұрышы азайтқан кезде 66 градус шығып тұр. Одан кейін МАК бұрышы азайтқан кезде 90 градус шығып тұр және ЛОР бұрышы азайтқанда 135 градусқа тең екен. Осымен, құрметті оқушылар, біздер бүгінгі сабағымызды аяқтаймыз. Сіздермен бірге болған Мейірбек Жоламан. Келесі сабақта кездескенше.